Қараша Шеркеш Республикада әйелдің елін байрам кепте белгіледілер. Ноғай Адыгихабл им Абаза районларында балалықтың навигаторлар деген проект яшауға ендірледі. Қанғылы ауыл мектебінде Мәметекей балалар журналының презентациясы ұзды. Күн яхшы болсын, балы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Летчиклердің шынты қоршалаушысы. Қарашай Шеркеш Республикадың Хабез районының Қызылйұрт ауылында туған 4-ші армиядың парашют десант службасының қоршалаушылар отрядының башысы подполковник Рустам Магомедовқа сондай ат таққанлар. СВО-да ол 50 летчиктің яшауын қоршалаған. Бізім алдыда көрсетуді қараңыз. Бізім еңді бас боршымыз әскерші экипажлардың яшауларын қоршалау. Оларға бірінші медицина ярдамын ету, дейді подполковник Рустам Магомедов. Рустам Магомедов екі батырлік орденнің, Суворов атлы медалінің, ем әскершілік белгісі медалінің иесі. Ол тек летчиклердің яшауларын қоршалап қалмай, өзі де соғысларға ұшады. Мұнда икон күшті ем егітлікті көрсетеді. Специфическое направление – это поиски и спасение экипажей, потерпевших бедствие, то есть совершивших вынужденную посадку или вынужденное покидание воздушного судна. За там, полчаса до вылета мы уже знаем, куда примерно экипажи полетят, и, соответственно, их сопровождаем на вертолетах. В случае вынужденного покидания подлетаем, способ десантирования определяем уже на месте от ситуации и эвакуируем экипаж. Рустам Магомедов Қарашай Шеркеш Республикадың Хабез районының Қызылйұрт деген Ноғай ауылында туып өскен. Ол өзі көп балалы әйелдерден, ем кішкейінен туған елді қоршалама үміт еткен. Мектепті құтылғаннан соң Рустам Воронежде ауа әскершілер академиясына түскен. Өзінің бірінші бәтірлік орденін Рустам Магомедов Сирияда болған соғыста Ресей летчигін қоршалағаны үшін алған. Ол заманда Рустам тек 24 ясында болған. Екінші орден СВО-да соғысқаны үшін алған. Также были ситуации, когда экипажи совершили вынужденную посадку, но летчик попал в плен, и мы, получается, оперативно его уже вытаскивали с этого плена. В случае Алана Датиева, героя Российской Федерации, мы его эвакуировали, тоже прилетели, мы его нашли там в поле, уже практически без сознания, нашли без сознания, практически не было пульса, очень много потерь крови у него было ранение, кроме как катапультировался, еще у него ранение было. Біз әскерші летчиклермен бірге соғысқа шыққанда оларға арияқтан да ярдам етпе боршылымыз. Сосындай вақытларды Украина нацистлерді бізді түз елден алдар үшін көп шалысадылар. Ама бізім сұлыбымыз бан, емкеспілі ұсталығымыз бан, біз оларды еңеміз, дейді Рустам Магомедов. Когда летчики летят на задание, когда знают, что поисково-спасательная служба их эвакуирует в случае их катапультирования или вынужденного покидания воздушного судна, у них получается, уверенность появляется в выполнении боевого задания. Специальная военная операция идет, как сказать вам, это не просто так, поверьте мне, мы знаем больше, чем гражданские. Это необходимо было остановить еще на той территории. Ауа әскершілер академиясын құтылғаннан соң Рустам Магомедов СВО-да қызметін қылмаға қайтаяқ, ем летчиклердің яшауларын қоршалауға өз бақытысын бағыслаяқ. Фарида Сидахметова, Алихан Лепшоков, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикада Россия Федерациядың президенті Владимир Путин белгілеген әйелдің елі егерлі абытлайды. Черкестің мәдениет үйінде көп балалы әйелдерді байрамшылау кепте сауғаладылар. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Бұл көп балалы ем төгірікке үлгі болған әйелдерді республикадың іс ем социалық қоршалау министерствасы байрамға еді. Йұртымыздың қалаларынан ем районларынан келген әйелдерге құтлау сөздерін республикадың правительство басшысының орынбасары Жәнібек Суынов айтты. Уникальность сегодняшнего мероприятия заключается в том, что этот год президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным объявлен годом семьи. Семья
Семья – это основа государства. Это ячейка общества, которая является основой государства. И от того, насколько идет на высоком уровне воспитание в семье, его духовная, нравственная составляющая, и его семейные ценности, от того зависит, насколько здоровое общество, в котором мы живем. Ногай районнан бу байрамга екі үлгілі ем көп балалы айел. Итляшевлердің ем булгаровлардың айелдері шақырылған әділер. Тимур ем Зухра булгаровлардың айелі бұйыл «Елдің айелі» деген Саулай Россиялық конкурсының регионлық дережесінде «Айел әдетлерді сақлаушы» деген номинацияда бірінші орынды алған. Шынтысыманда бұ айел көплергі көрім болады. Тимур мен Зухра дүрт балады өстіреділер. Үкен қызлары өзі де айелі болған. Менің айелімде 6 адем бар. Атам, анам, 3 аптем. Мен айелімді бек сүйемін. Біз кішкі замандан сүйеміз. Әртемелерді ата-ана айтқан тұрламаға. Соға көре, сөйлі заманда да біз орды бек сүйіп тұрлаймыз. Әм кішкелерге де айтпаға сүйеміз. Бүгін біз айелімізбен икон амалламаға келіп тұрымыз. Бізім айелімізді Ноғай әдетлерін, халқ әдетлерін сақлаушылар деп сайлағандар. Сол затқа біз бек разымыз. Адемнің, әрбір адемнің борышы бар. Халқының тілін, дінін, халқтың әдетлерін, тәрбияды кішкелерге үйретпеге. Сол әдетті біз міне әйелімізде тұтып қалмай. Саулай халқымызға да міне түрлі амалламаларда көрсетпеге, үйретпеге кішкелерді амал етеміз. Міне қосағымман бірге сол ноғай халқтың ярасық әру әдетлері мұтылып қалмасын деп халқ арада яймаға, соны ақында хабарламаға көрсетпеге сол әдетлерді бір мұрадымыз бар. Сол мұратпан міне бүгін бізді Қарашай Шеркеш Республикасында ең әдетлерді сақлаушы әйел деп сайладылар. Бізге икон сейір еді, мұнда бізді шақырадылар деп есіткенде біз бек сүйіндік. Әлбетте біраз йоғар болды жүрегіміз, көңіліміз. Ем сүйініп келдік, балалар да бек сүйінділер. Әше басқаларға да әру көрмеге, көрім болмаған мұрадымыз бар. Йылған әйелдерге сауғалар берділер, көп разылық сөздер айтылдылар. Республикадың филармониясының артистлері оларға концерт номерлерін сауғаладылар. Фарида Сидахметова, Мадина Каракетова, Олег Малхужев, соңғы хабарлар. Тіл мүлеттің байлығы. Тілі йоқтың халқы да йоқ деген ата бабаларымыз. Ақиқатлайына да бұ айтулар неше еллар өмірлер өссі де, өз мәнесін йойманылар. Сол ниетке ызылап туған тіліміздің асыл байланын сақлау, ем өрлендіру бойынша балалар үшін шығатан Мәметекей Республикалық Адабиат Суретлеу журналы 22 елдің бойында бәленші қызықлы проектлерді яшауға ендіріп келеді. Түн өнлерді Ставрополь крайының Менелавод округының Қанғылы ауылының бірінші номерлі ортақ білімлендіру мектебінде журналдың бірінші презентациясы озды. Толысынша бізім алдыда репортажда. Тіл мүлеттің байлығы, оқу білім азығы деген бұрынғы айтулар сөзсізді туған тіліміздің тарихи әлі орта өмірлердің тереніне әкеті таң ақында ашық беркітеділер. Бұ еңілісті ноғай тілін сақылау емяс арқаларда тілге сүйуді кеплеу бойынша балалар үшін баспаланата ән Мәметекей Адабиат Суретлеу журналының редакциясы 22 елдің бойында сансыз қызықлы амаламаларды озғарады. Яңыларда Қанғылы ауыл мектебінде Мәметекей журналының презентациясы да озды. Біз ноғай тілді бүгінгі күнде оқымаймыз, но за счет внеурочных занятий стараемся познать свой родной язык, даем детям возможность. Сіздің әкелі таң кітапларыңыз бізге бек ярдам етеділер, оны оқыдылар біраз балалар, газетті ноғай давасы аламыз, сау болыңыз. Ноғай тілді кіргітпеге школға, конечно, әрекет етпей керек. Қанғылы ауылының мектебінде бүгінлерде 500-ге жуық бала оқиды. Оларды өз кесіплерінің шынты ұсталары болатан, көплеген оқытушылар берік білімлерімен әжетсізлейділер. Мұнда да Саулай Ставрополь крайының Ноғай ауылларында андай болып,
Ноғай тілі оқылмаса да, мектептің оқытушысы енді бай сұлыбы болған Майя Султанбекова Рамазанова балалармен факультатив кепте ноғай дерістерін озғарады. Мен 8 жыл біздің ноғай драма театрында Карача Черкесияда ішледім. Енді кісі өзім сүйген мектебімге қайттым. Мектепте мен онадан алдын көп еллар құлғы өткемен. Енді кісі сөйле 8 жыл болып қайттым. Ем бек сейірім қалды, балалар ноғай тілді білмейділер. Бір саат факультатив үйірістіледі, 5-ші класта беремін. Ну, бір сағаттың ішінде өзіңіз білесіз, затқа үйретпей болайық. Ең басы атаман ана, абайлар, атайлар үйде балаларға ноғайша сөйлемей керекілер. Балалар ноғай тілді еспей керекілер. Ноғай тілді еспеселер, олар білмейкілер. Презентация ұзатаған күн мектептің гейінлар меканы оқытушыларға, ем оқушыларға толған еді. Оқушылар Мәметекей әдәбиат суретлеу журналының бетілері бойынша қызықлы хабарларды тыңладылар, ем өздерін қызықсыздан тұраған көплігін сұрауларға толы яуапларды алдылар. Қараша Шеркеш Республикадың мүлетілер үсілері көлемлік коммуникациялар ем баспа министр Мұрат Есенеевтің атынан құтлау сөздерін айтып, министерствадың сый грамоталарымен бір кесек оқытушыларды, емді игі оқушыларды сауғалады. Менде бар анам, атам, авай, ор мен өретеділер ноғайша сөйлемеге, айтадылар орыша сөйлемен, сен ноғай, сен дұрын сөйлемеге ноғайша. Менде бар братья, сестры, ор тоже меня мусилили, но дальше мага я рады презентация маме такой, мен сиеман оку мага маме такой интересный, интересная презентация болды бун. Мәметекей бүгінлерді балалар ноғай әдәбиятының биаласы, ем ноғай халқының алдышы баспа амалларының бірісі болады. Оның бетлерінде сәбилерді, жоғары класслардың оқушыларды, өздеріні көп қызықлы айтуларды, ем тақпақларды, юмақларды, ертегілерді, тематикалық кроссвордларды, яңылтпаларды табадылар. Презентациядың барысында сол затлар ақында йылған оқушыларға да толы хабарладылар. 42 айында Дербент қаласында Дағыстан Республикасында бірінші фестиваль өткіземіз. Яс Монгурлардың. Первый фестиваль молодежных юношеских средств массовой информации Северного Кавказа. Неге десе бұл мүнді біздің қолымызда иконмандар бар күш. Северокавказский ассоциация детских изданий всего Кавказа. Мәметекей соучредитель болады осы организация. Енді біздің қолымызда сол амал бар. Біздің ноғай мүлләтілі балаларымызды өз түрлігі яс шайырлерді, яс журналистерді, яс язушыларды, яс әлімлерді, оқушыларды қоса олама зорды саны. Асыз болмы балалар, бір екелден біздің халқымыздың өз еркен керектегісі болағыз. Бүткен заманда мектепте арын берілерді оқып, өз түріңізді сүйіп білсеңіз, сіздер икон пайда келерді тілемен халқымызға. Йолғысын барысында мектеп оқушылары да өздерін қызықсындырған бәленші сұрауларға шайыр ем Мәметекей әдәбиет суретлеу журналының бас редакторы Асан Наймановтың толы яуапларды алдылар. Амалама жоғары дәрежеде өтті. Фарида Сидахметова, Асан Найманов, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Ортақ білімлендіру мектеплерінің басшысының насихатшысы деген яңы іс орны әрекетіне кіргізілген. Республикамыздың бірден үш районында, Ноғай, Адайхабл, Ем Абаза районларында балалардың навигаторлар деп аталған проект муниципал координаторы Елена Кирокова болады. Яңыларды Елена Владимировна, Ноғай район мектеплерінің басшыларының насихатшылары Асан Найманов жолығып, бажаратан құрықларымен жуық танысты. Толысынша алдыда репортажымызды. Елена Владимировна Кирокова білімлендіру тармағында 15 жылдың бойында белсенді қылық етіп келеді. Ісіне мұқаятлығы, ем балаларды алал жүрегімен сүйуі арқалы, оқытушы тек іс жолдастары арасында туыл. Сауа республикамызда сый өрметті қазанған. Сол себепті де инінде бай сұлыбы болған оқытушыды озған елдің 42 айынан алып, балалық навигаторлары деген проектің Ноғай, Адыгехабл, Ем Абаза районларында муниципалық координатор етіп беркіткендер. С 2023 года
наша республика вошла в проект «Навигаторы детства». В Ногайском муниципальном районе на сегодняшний день во всех 6 школах работают советники директоров по воспитанию. За год, который мы уже проработали, в школах провели очень большую работу с детьми. И несмотря на то, что мы работаем первый год, я думаю, как все заметили и все уже видят, под руководством нашего такого сильного начальника, регионального координатора Барлаковой Людмилы Рашидовны, уже видны наши первые результаты. Мы посетили Чеченскую республику, город Грозный, встретились с советниками по воспитанию Чеченской республики. Поездка, продуктивная встреча, и мы с нетерпением ждем у себя. Келектегіміз сенімлі қолларда болсын үшін білімге ымтыласлы балаларды тәрбиелау ата-аналардың еңбекте оқытушыларының борышлары болатылар, дейді Еркінұр ауыл мектебінің басшысы, насихатшысы Аминат Джагапирова. Навигаторы детствада бек көп проектлер бар. Біреуін айтқым келеді, всероссийский проект «Орлята России». Бұл сентябрь айында біздің балаларымызды Орлятаға түсірдік. Бек қызықлы мероприятие ұзды, балларымыз шалысады, оны да 5 направлениесі бар. Экология, мастер, сонады түрлілер. Тек күнне өнерде Ногайский районда слет орлят болды. Бізім школды Фатима Ахмедовна Келдіханда отырына етекшілері, үшінші класстың әкелділер, тиесілі етіп бізім школымызды көргістілер. О проект «Орлята России» балаларға бек икон ярдам етеді. Оқуынан басқа сұлыплардан да. Балалықтың навигаторлары проектінің қалыбында озғарлатан көплеген қызықлы амаламаларды мектеп оқушылары икон ауапсыпқан сүйіп қатынасадылар. Біздің школда ең көп балалар, саулай біздің Ногай районының көп балалары Еркін Шахар школында оқиды. Сонан себеп бек көп затлар біздің балаларман атқарма керек біз. Неге десе қарсық қыралдың балалары, құрын оғайларды біздің школда, саулайларында бір тілетіп үрістпе керек біз. Сон үшін школда воспитательный работа деп айтылады. Сол затлар бек арул жүртілме керек. Сонан себеп, құры школ, ялғыз өзі, о затларды әте алмайды. Советниклер сон үшін школға кірістілгенлер, чтобы воспитательный құлықты арудып жүрсіткенде. Сөйлеугі балалар, современный интернет балалар, оларға құры школ толық ярдам әтпе керек. Біздің құлығымызда бек икон ярдам бізге етеді аналар, аталар. Бұл проект ең алдыман оқушыларды тиісінше тәрбиелауға, олардың ішкі дүниелерін тереңдетуге, ем ақыл аңламлықларын өстіруге сымырланған. Сол істі Әділқалық ауылында ортақ білмендіру мектебінің басшысының насихатшысы Карина Аюбова етімісті бажарады. Мен 42 айынан бері Әділқалық орта школының мектебінде құлық өтіп басладым. Біздің құлығымызға сөбаларман түрлі-түрлі қызықлы ойнар кіреді. Құлығымыз бек орыш айтқанда интересный, қызықлы. Бүгінгі күнде біз балалармын ақыр түрлі тәрбиелауды озғардырдық. Балаларға бек ярайды, өзімізге де құлығымыз бек ярайды. Ендігі біз сенеміз келек елға планларымыз икон болайық. Әм құлығымызға аталарымыз, аналарымыз ярдамласақ деп білеміз, тек неге десең, бізім құлығымыз құры бізге қарамайды. Біз бірге көтеремізді, бірге шалысып құлғы әтпе керек бізді білемем. Яс өспірді тәрбиелау бойынша сонда еңіл болмаған, ама керектегіміз үшін айлақта пайдалы құлықты Совет Союзының бәтірі Қалмырза Күміковтың атын жүргізетін икон халқы ауылының ортақ білмендіру мектебінің басшысының насихатшысы Оксана Найманова яшауға белсінді ендіреді. Мен тоқтамыз мектебінде оқытушы болып құлығы өтеме навигаторы детства проекті, үргістемен ол бек икон проект. Бізде мектебімізде көп мероприятиелер озады.
Ин мен айтып озгым келеді Среда Героя деген проекты. Ода көтересінде де Сау Карачаева Черкесияда озғарылады о проект. Среда Героя дегенге біз балаларман қауғада болған сөйлі қиынлықты көрет аған адемлерге акопни свечалар, хатлар язамыз оларға түрлі-түрлі қызықлы амалалар етеміз. Асан Найманов, Мухаммед Ашибоков, соң хабарлар. Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің алған тоқтасынан 2024 жыл құралымызда әйелдің елі деп білдірілген. Соның қалбында республикамыздың яшарлық юртларында сол тема басылаған көплеген амаламалар озғарладылар. Түні өнілерді Совет Союзының бәтірі Халмырза Кумылықтың атын ергісті тән икон халық ауының ортақ білімлендіру мектебінде Россиядың ярқыландыру министерствасының мектебі деген проекттің қалбында «Менім ұруым» деп аталған үлмі практикалық конференция озды. Амаламады йоқлап, онда қайдай сұраулар шешілеті анақында бізде толы таныстық. «Менім ұруым» деп аталған үлмі практикалық конференцияға икон халқы ауыл мектебінің оқушылары ақиқатлайына да йоғары өлшімде әзірленгенлердің сол күн мектепті йоқлағанымызда толы сезді. Амаламада мектеп оқушылары байыслардың, найманлардың, құмықлардың, аксиифлердің, емтағы да көп белгілі икон ноғай тұқымлардың тарихы, игі адемлері ақында өз құлықларында толы хабарладылар. Айтпаға сосы мектептің 9-шы классының оқушысы Эмилия Найманова өз тұқымы түрлі тармақларда істеген көрімгөт есілі адемлері ақында қызықлы хабарлады. Заслуженный учитель Карачаева Черкесии с 50-летним стажем. Найманов Исмаил Халилович родился 20 сентября 1926 года. Мобилизован черкесским военкоматом в Свердловскую область на Каменск-Уральский военный завод в 1942 году. Айыл дегенің ол тұқым, ем оның адемлері. Бер кайыл, бер қырал дегенше, икон халқы ауылы өзінің ұлы тұқымларымен, ем игі айыллерімен ертеден алып белгілі. Амаламада найман, байыз, қарас, акыс, қоңыратлардың, құмық, сикали, белгілі тұқымлардың елшілері бар еділер. Үлмі практикалық конференциядың барысында мектептілердің түрлі классларының оқушылары сахнада елғанларға өз тұқымлары оның белгілі адемлері ақында толы хабарлай келіп, өз байтеректерінде әзірлеген еділер. Издавна одной из традиций ногайских семей была традиция узнавать о своих предках, составлять свою родословную древо жизни. В настоящее время изучение своей семьи стало необходимым. Как говорит моя бабушка, современные семьи очень мало общаются не только с дальними, но и с близкими родственниками. Россиядың ярқыландыру министерствасының мектебі деген проектін қалабында «Менім ұруым» деп аталып озған үлмі практикалық конференциясының барысында икон халқы ауыл мәдениет үйінің ансамбльлері өз ерлары мен MBU-лері мен амаламады шынтасы манда байрамға айландырдылар. Оның қатынасушыларының әзірлеген құлықларына өз белгілерін Ноғай районының білімлендіру бөлігінің басшысының орынбасары Аида Найманова, оқытушылардың сұлыпларын өстіру орталығының басшысы Алтын Хубиева, Черкес қаласының 5-ші номерлі гимназиясының басшысы Сергей Чашев берділер. Әлімі практикалық конференциядың тамамларын соға келіп, еңушілерді бір кесек түрлі номинацияларда белгіледілер, MC грамоталармен сауғаладылар. И не только сегодняшняя шикарнейшая конференция, но я хочу попросить вас, чтобы вы на этом не останавливались, чтобы вы двигались дальше, эту тему развивали, не только подключая другие ваши рода, очаги и так далее, вы эти двигаете дальше. 7 семей сегодня было, они пусть остаются и тоже развиваются. Подтягивать остальных, это вообще оно прославлять. Если каждая семья будет гордиться собой, другие тоже так же будут. Асан Найманов, соң хабарлар. Икон халқы ауылының орта мектебінде зарница деп аталған әскершілік ойыны озды. Ойының барысында жоғары класстардың оқушылары бірнеше команда түзіп, әскершілік сауытларды иіп белгілерін, бірінші ярдам етуге сұлыпларын көрсеттілер. Бұл ойынға олар әлі уыт айында әзірленіп басланар. Оқушыларды бұл амаламаға әскершілік башылаңыз ұсталығы ем физкультура бойынша оқытушылар әзірлегендер. Оқытушылардың білгенінің өңгері, яслар мен қыздар өздерін әйір яқтан да игі яқтан
жақтан да көрсеттілер. Ем алған сылыпларды оларға яшауда әлді керек боларларды белгіледілер. Түрлі-түрлі классадан үш команда жидық біз. Орға ертелік айтқанек, азат поляғын, заттан үйренме ереклерін. И балалар айма әзіленген, өздері командалар жиғанлар. Анда класстан ту, түрлі-түрлі, біз айтқамыз үш яс, үш қыз команда, алты адам команда дейм айтқамыз. Командалар жидылар, ару сынасыларын көрсетілер, айым подготовкалар ару болды. Бізде оған бес этап болды. Балы өтелі қараушылар, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақылайды. Мен болсам, сізмен амаласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Германшы құралда Қараша Шәкеш Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеш ауада 7 градус, күндіз ауадай 18 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркіншақар поселогында кеш ауада 6 градус, күндіз ауада 17 градусқа дейін жылы.